Ешкімде ешқашанда ұмытылмайды, дейді ұлы батыр ұрпақтары. Даңқты сарбаздар мен отан үшін от кешкен майдангерлерге деген құрмет ешқашанда сөнбек емес. Осы ұлы жеңістің 73 жылдығына орай Кентау қаласында мереке ерекше тойланды. Мерекелік шара барысында қалың көпшілік ұлы отан соғысында қаза тапқан қандастарымызды бір минуттық үнсіздікпен еске алумен бастады. Мерекелік шара таңертеңгісін азалы ана ескерткішінің алдында бастау алып, қала әкімі сөз сөйлеп, барша халықты мерекемен құттықтап, ізгі тілегін білдірді. Ұлы Отан соғысының ардагерлері, тыл еңбеккерлері, қадірлі қала тұрғындары, қонақтар, біздің еліміз үшін бүгін айрықша өте маңызды мереке. Осыдан 73 жыл бұрын адамзат тарихындағы ең сұрапыл қан құйылы екінші дүниежүзілік соғысы аяқталып жеңіс күнін тойланды. Бұл соғыстың мәнінде заламат өте үлкен қасірет әкелген соғыс болды. Қаншама миллиондаған адамдар жер жүзінде жапа шекті. Жалғыз ғана біздің ғана мемлекетіміз емес, бұрынғы кеңестер одағы емес, соның қатар дүниежүзінің барлық мемлекеттерін шарпыған Ұлы Отан соғысы болды. Енді жыл сайын біздің арамызда да ардагерлеріміз азайып келеді. Жалпы біздің Қазақстандықтан 1 миллион 800 мыңдай адам қатысса, соның қазір біздің ортамызда жаңа айтқандай 6 ардагеріміз отыр. Біз осы жыл сайын сіздермен біздер осы аналы азалы ана ескерткішіне келіп тағзым етіп, өмірден өткен ардагерлерді еске аламыз. Соғыстың кезінде олардың бәрі де қыршындай жас еді. 20-дан ары қарай бәрі жап жас, соның бәрі отқа, өлімге тікелей қарсы тұрып, жандарын да ерліктерін аямай, өмірлерін аямай осы бейбіт өмір үшін күресті. Салтанатты жиында мәңгілік алауға құрмет гүл шоқтары қойылды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың айтуынша, адамзат тарихындағы ең алапат соғыстағы ұлы жеңіске біздің халқымыз өшпес үлес қосты. Майданға аттанған 1 миллион 200 мың жерлесіміздің тең жартысы ерлікпен қаза тапты. 500-ден астам қазақстандық кеңес одағының батыры атанды. Соғыс жылдарында бүкіл халқымыз тыл жұмыстарына жұмылып, жеңісті жақындатуға еңбек сіңірді. Хас дұшпанға қарсы атылған әрбір 10 оқтың 9-ы қазақ жерінде жасалды. Сондықтан да аталарымыз бен әпкелеріміздің ерлігі, әже аналарымыздың еңбегі ұрпақ жадында мәңгі сақталады. Thank you.
күніне арналған шара қала орталығындағы алаңда жалғасты. Ондағы шара сахналық көріністер көрсетіліп, әсем әуезді әндер айтылып, соғыс жылдарынан және жеңіс күніне дейін өрбіді. Елбасымыз: біздің отанымыз бір, еліміз бір, қанымыз бір, болашағымыз бір халықпыз. Отанымызды, тәуелсіздігімізді көздің ағы мен қарасындай сақтау басты борышымыз деген еді. Бүгінгі ұрпақ отансүйгіштікті, елі мен жерін қорғауды алдыңғы буыннан үйрене алады. Мерекелік шарада ән орындалып, шаһар көгі әсем әуезге бөленді. Біздің ардагерлерге деген құрметіміз олардың ұлы ерлігінен кем түспеуге тиіс. Жеңіске ең алдымен еліміздің барлық халықтың бірлігінің, бауырмалдылығының және достығының нәтижесінде қол жетті. Біз қазірде осы ұранмен өмір сүріп келеміз, дейді қала тұрғындары. Отанымыздың ең үлкен мерекесінің бірі жеңісіміз, отан соғысының жеңісі 70 жыл толып отыр. Бұл жеңіс оңайлықпен келген жоқ, Қазақстанның әр отбасының өзінде қайғы қасіретін бірге алып келді. Мынау отан соғыс ардагерлерін, тыл еңбеккерлерін, бүкіл өзіміздің оңтүстік халқын бүгінгі үлкен мерекемен құттықтаймын. Алла тағала келешек ұрпақтарымызға амандық берсін, дендеріне саулық берсін. Солар осы жеңістің күнін ұмытпай арман қарай жалғасын деген тілек білдіремін. Құрметті кентаулықтар, қала қонақтары, бүгін ерекше мереке. Өйткені төбімізде ашық аспан, бейбітшілік, тыныштық, міне осының барлығын бізге байлық есебінде қалған аға ұрпақтары, солардың рухын жоғары көтеру үшін, жастарымызға келешек үлгі болу үшін сол жиынға келіп отырмыз. Жиын құтты болсын, мереке құтты болсын. Еліміздің бірлігі арта берсін, ынтымағы арта берсін, енді қайтып соғыс болмасын. Жеңіс бізге оңайлықпен келген жоқ. Жеңіс күніне жете алмай қыршын кеткендер қаншама. Біз олардың бейнесін ешқашан да ұмытпаймыз. Қазіргі таңда олардың қатары селдіреп, күн сайын азайып жатыр. Оларға қамқорлық, қолдау көрсетіп отырған ел басына ризамыз. Ең бастысы, еліміз аман болып, одан әрі өркендей берсін, дейді зиялы қауым өкілдері. Бұл жеңіс, біз Ұлы Отан соғысының ардагерлері күннен күнге енді жылдан жылға азайып келатыр. Қалғандарына біз үлкен денсаулық тілейміз, бақытты өмір тілейміз. Балаларының, немерелерінің алдында көп жасап өмір сүре берсін. Елбасымызға рахмет, осындай жақсы күнге жеткізген. Әр уақытта жақсы болып жатыр. Еліміз аман, жұртымыз халқымыз аман болсын. Осындай кең заманда жақсылықты бәрі халықтарға тілейтін өте жақсылық тілеймін. Бәрі жақсылық болсын. Соғыс болмасын, жамашылып көрмейік. Әр уақытта аман есен шауып жүре берейік. Қазақтың қос қарлығашы Мәншік Мәметова мен Әлия Молдағұлы бапаларымыздың аты аңызға айналған Бауыржан Момышұлының ерлігін бар қазақтың баласы үлгі тұтады. Осы орайда әсем ән орындалып, оны сахналық көрініспен керемет ұштастыра білді. Андреев, немістер қаншадан көрінеді? 60-70 адамнан 4 колонна, барлығы 240-280 шамасы. Егер танкішілерді және олардың машинадағыларын қосса, 300-400 болып қалар. Соғыста саны кемеген батальон десеңші. Солай болу керек, жолдас комбат. Балтабаев, қаншадан бар сізде? 120, жолдас комбат. Онда адамдарды 40-тан 3 топқа бөліңіз. Бір мезгілде 3 жақтан шабуылдаймыз. Немістерді қуып шығу қажет. Кешкі асты сонда ішіп, сонда түнейміз. Ол топтардың командирі етіп, сізді Божжановты, Рахимовты тағайындаймын. Ал шабуылды өзім басқарам. Қоп болады.
ұлы жеңіс күніне арналған шараға келген бүлдіршіндеріміз де тебірене өлең оқып өздерінің патриоттық сезімдерін білдіріп жатты. Оны мына кішкентай Аруынаның орындауынан байқадық. Қан жерде толамыз, ертең солдат боламыз, отан ортақ үйіміз, көңілді әмен күйіміз. Бақытты болып жүргенім, сенің арқаң ұландар, елім менің тірегім, ұшағымда гүл атам. Кентау қаласының тұрғындары бір-біріне бейбіт аспан астында бақытты да ұзақ ғұмыр сүрулеріне тілектестіктерін білдіріп, майдангерлерді, тыл еңбеккерлерін және барша жұртшылықты мерекелерімен құттықтады. Осылайша мерекелік шара жеңіс күні әнімен қорытындыланды. Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар, құрметті отандастар, жерлестер, кеңес әскері, фашистік неміс әскерін толықтай тізе бүктіріп, ұлы отан соғысы кеңес одағының жеңісімен аяқталды. Ұлы жеңіс күні туды, қуаныңыздар жерлестер, шаттаныңыздар отандастар. Шум таял уголек, были версты обгорелые в пыли. Этот день мы приближали как могли. Этот день победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Ер елінің қорғаны демекші, бар өмірін отанына арнап, өз қызметін мінсіз атқарған жауынгерлерге, аға-апаларымызға алғысымыз шексіз.